Телеграм әлеметтік желісінің негізін қалаушы Павел Дуров 100-ден астам баланың биологиялық әкесі. Бүгінде олар 12 елде өмір сүрет. Танымал кәсіпкер өзінің парақшасында осылай деп жазды. Оның айтуынша 15 жыл бұрын досы бір отбасыға генетикалық материалдың доноры болуды өтінген. Осыдан кейін мұқтаж жандарға көмектесу үшін бұл ісін ары қарай жалғастырыпты. Енді әлеметтік желі басшысы балалы болуды армандайтын отбасыларға жәрдемдесу мақсатында донорлықты дәріптеуді көздеп отыр.